Уралдағы дарынды балаларға арналған мектеп-интернат көшелерінің оқушылары көктем вальс атты би мерекесін ұйымдастырды. Хадиша Бөкеева атындағы Қазақ драма театрының фойесінде өткен шараны шәкірттер Астананың 20 жылдық мерейтойына және бейбітшілік пен ұлы жеңіске арнап отыр. 150 жұптың ерекше өнерін тәнті болып қайтқан тілшіміз Талғат Серікқалиұлы әңгімелейді. Би мерекесіне оқушылардың тыңғылықты дайындықпен келгені байқалады. Бірақ олардың ешқайсысы да арнайы би бөлімдерінде дәріс алмайды екен. Мынадай әсем ырғақ пен көркем қимылдың барлығы да мектептен тыс уақытта меңгерген машықтың жемісі. Бүгін біз ретро, твист және әртүрлі халықтардың билерін білеміз. Соның ішінде жылдан билер де бар. Бұрынғы заманның сіздер билеп кеткен сәні деген сияқты 80-ті билер де орында бар. Бұл көктем вальсы әр жыл сайын бізге әдемі болуды, инабатты болуды, бір-бірімізге мейірімділігімізбен биді шашуды барын үйретіп жатыр. Бұл әрбір оқушыға ұнайды. Сәкен Сейфуллин атындағы дарынды балаларға арналған мектепте шәкірттерді эстетикалық тұрғыда тәрбиелеуге ерекше көңіл бөлінеді. Мәселен, би өнері арқылы оқушы жастарды әсемдік пен әдемілікті тануға, өзара қарым-қатынас мәнерін меңгертуге баулыймыз дейді ұстаздар. Бұл би мерекесінің мақсаты әлем халықтарының, тек қана қазақ халқымыз, әлем ұлттарының алдыңғы қатарлы би өнерін біздің ұлтымызға меңгеру, жас ұрпаққа меңгерту болып есептеледі. Бұл биде әртүрлі билер беріледі. Европа халықтарының 19-шы ғасырдан бастап 21-шы ғасыр аралығында бүгінгі биге 280 оқушымыз қатысады. 1-ші сыныптан 11-ші сынып аралығында. Жыл санап дәстүрлі шараға қатысуға ниет білдірген шәкірттер қатары артып келеді. Ал жұптасып өнер көрсеткен жүздеген бишіге театр фойесі тарлық етеді. Сондықтан алдағы уақытта әсемдіктің жаршысына айналған би мерекесін ашық аспан астында ұйымдастыратын боламыз дейді ұстаздар. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Орал, Хабар 24.